Ұстап. Ассалаумағалейкум, асылдар! Мерекелі, берекелі күндеріңіз көп болсын, ауырмаңыздар, мықты денсаулық тілеймін. Қылышын сүйретіп қыстың келгеніне біраз уақыт болды десек те, әлі 2,5 ай күн салқын болуы мүмкін. Сол себепті ауырып ем іздегенше, ауырмаудың жолын іздеңіздер. Альхада компаниясы ұсынған Кристалл Хиндида, омега 3-те, қара зереміз де халал өнім екенін жақсы білесіздер. Сонымен қатар бөліп төлеу мүмкіндігі бар екенін және 15% жеңілдік бар екенін мен сіздерді қуантқым келеді. Алла жар болсын, ата әжелерімізге, ата аналарымызға сыйлық жасаңыздар, иммунитеттеріңізді көтеріңіздер. Жалпы Альхада компаниясы ұсынған дәрумендердің баршасы өте пайдалы, жүректің қан тамырларын жүйесін қалпына келтіреді, холестеринді қалпына келтіреді. Бір сөзбен айтқанда, біздің колл орталыққа хабарласып, мен белгілеп кеткен парақшалардың баршасына жазылыңыздар, кеңес алыңыздар. Ауырып ем іздегенше, ауырмаудың жолын іздеңіздер. Бісміллә.